Өзге де жаңалықтарға тоқталайық. 71-ші халықаралық Кан кинофестивалінің үздік актрисасы Самал Еслямова осы аптада кіндік қаны тамған жері Аққайың ауданындағы Аралағаш ауылына барды. Кино өнерінің майталманын жерлестері қуана қарсы алып құрмет көрсетті. Самал Еслямова қазақ қызына тән инабаттылығын танытып, үлкендерге сәлем берді. Халықтың алғысын алды. Жиналғандар Самалдың атанасында төрге шығарып, ерекше құрмет көрсетті. Баламыздың жетістігі, осы елдің жетістігі, осы мектептен, осы халықтың арасынан тәрбие көрген. Талантымен, есіл еңбегімен топты жарып шыққан әртіс қыздың өнеріне үлкені де кішісі де тәнті. Самал Ильяс қызына берген ұстаздар бізге де білім беріп жатыр. Болашақта Самал Ильяс қыздың жолын қуамыз деген үміттемін. Оған сенімім мол. Қазақстанның атын шығарамыз деген ойдамын. Самал Ильяс қызы өте әдемі және де қарапайым. Осы қарапайымдылығымен көптеген жетістіктерге алда жете берсін. Самал Еслямованың есімі тарихқа енді. Киноиндустрияның ханшайымы атанған тұлғамен бәрі суретке түсіп, қолтаңбасын алуға асықты. Ауылыма жылына бір рет келіп тұрам міндетті түрде. Осы жерге туған туысқандарым, мұғалімдерім, кластастарым бар. Қалай айтсаң да, ауылдың өз балашағын өткен жер, ол ерекше. Отырыс барысында ауылдастары Самалға қызықтырған сұрақтарын қойып, тұшымды жауап алды. Қазіргі таңда актриса Мәскеуде тұрады. Болашақта елге оралу жоспарында бар. Берік Қасен, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна.